Құнанбаев, ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап басқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуім, өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз. Жамандық көрсең нәфрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсең ғибратлі, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүниеде өзі мал өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз, білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кез келсеңіз, ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі, сол айтты. Ақыл менен жеңсеңіз, надандарға бой берме, шын сөзбенен өлсеңіз.